Шет ауданы, Ақшоқы ауылы, Қызылтау негізгі орта мектебінің алтыншы сынып оқушысы Елебек Ақботанов. Абай Құнанбаев, «Ой». Қарасам, қайғыртар жұрт бұл заманға, салқын қуыс өмірі я қараңғы. Білімде жоқ, білімге сенімде жоқ, өнерсіз қартаяр деп біл балаңды. Жасынан білер ескі шалдың мінін, аптық жерін, ақылға кешенгенін. Өз өнерсіз өмірде тез суынар, ойлаған жолаушыдай бос жүргенін. Жамандық жақсылыққа қарар салқын, долығы тез басылып қайтар қарқын. Ұлыққа қошеметшіл құл сықылды, қатерге аяқ баспас көрмей артын. Дәл бейне ерте шыққан білдіргенше, суық соғып бір үсер дәменгенше. Көзге де, ауызға да қызығы жоқ, қызығы үзілгені бос жүргенше. Пайдасыз ғылымменен ми кептірер, дос-жарға мақтан етіп бұлдап көрер. Жақсы сөз, жақын үміт тәттілікті кемітер, көңіл қоймас кекендірер.